Алматы облысында атом электр станциясы салынбайтын болды. Бұл жобаның құр сөз күйінде қалған облыс әкімі өзі мәлімдеді. Амандық Баталов станция үшін жер қарастыру талқылау сынды жұмыстар болмағанын ашық айтты. Бүгін орталық коммуникациялар қызмет алаңында баспасөз мәслихатын өткізген әкім соңғы 10 айдағы облыстың әлеуметтік экономикалық дамуы жайында баяндап берді. Баталов бұдан басқа не айтты? Толығырақ әріптесім Алмас Мұсабек баяндайды. Алматы облысының әкімі тілшілермен тілдесуге тыңғылықты дайындалып келіпті. Шырайлы өлкеден арқалықтарға базарлық ретінде апорт алмасын әкеліп үлестірді. Бүтін бір мегаполисін бойтұмарын айналған бұл жемісін жақын арада құны шарықтауы мүмкін. Себебі Ресеймен Біріккен Араб Әмірліктері әдетте қоймада сақталатын Алматы апортының жылдық қорын сатып алған. Амандық Баталов бүгінде ерекше дәмі бар. Әлемге әйгілі апорт тұқымын қайта жаңғырту үшін 2000 гектарға ағаш отырғызылғанын айтты. Бұл жобаға қатысуға инвесторларда зор ынта танытыпты. Ал қиырдағы көршіміз қытайлықтарды тауық етімен қамтамасыз етеміз деді аймақ басшысы. Ол үшін Жаркент маңында құс фабрикасын салу жоспарланып отыр екен. Тіпті сатып алушы тараппен алдын ала келісімге де келіп қойған. Жоба 100% экспортқа бағытталып отыр. Мы кушаем мясо, китайцы все едят там. Знаете, да, и лапы, и все. И им выгодно. Ал 2023 жылға дейін Алматы облысы еліміздің қантқа деген сұранысының 60% жабуға қауқарлы болады деп күтіліп отыр. Ол үшін алдағы 4 жылда өнім көлемін 300 мың тоннаға дейін жеткізу көзделуде. Облыс әкімі аймақта азық-түлік бағасы да тұрақты, қымбатшылық жоқ деп мәлімдеді. Амандық Баталов әр дүйсенбі күнгі жұмысын азық-түлік бағасын бақылаудан бастаймын деді. Біздің сатып алып анау қоймаға қойған сонда нелеріміз, запастарымыз бар. Соны неге магазинге шығарып, сатып, бағасын түсіреміз. Но все равно кейбір нелерде, например, күріш, анау капуста, солардың бағалары сезонда кішкене өседі. Но оның да несі бар, коридоры бар. Облыс әкімі қызметтік мансабын пайдаланып, аса ірі көлемде алаяқтық жасады деген күдіккеленген орынбасары Бағдат Манзоров ісі бойынша да өз пікірін білдірді. Бұл кез келгенін басына түсуі мүмкін жағдай екенін айтқан Амандық Баталов қарамағындағы қызметкерін жұмыстан кетуін талап етпегенін мәлімдеді. Ал Манзоров кінәлі деп танылған жағдайда өзі қызметтен кетер кетпесін үкімет басшысы шешеді деді. Ол жағдай Алматыда болған жағдай, Алматы облысында болған жағдай емес. И ондай жаңа менім кетерімді, кетпеуімді үкімет басшысы шешеді. Мен көп жыл жұмыс істедім. Адал қызмет жасадым. Керек болса мен любой время балып немерелеріммен қуанып жүгіріп солармен қасында боламын. Алматы облысындағы өзекті мәселелердің бірі үш ауысымдық мектептер. Бүгінде олардың саны 38. Мәселені шешу үшін қосымша 32 мектеп салуға жет. Өңірде жылдан жылға миграциялық және демографиялық ахуал өсіп келеді. Мәселен, соңғы 5 жылда оқушылар саны 100 мыңға көбейген. Тағы бір ақпарат Шамалғандағы автобус пен пойыз соқтығысқан теміржол өткелінде көпір салынатын болды. Әкімдік оның құрылысына 360 миллион теңге бөліп отыр. Көлік қозғалысы тығыз республикалық маңыздағы жолда жаяу жүргін жүргіншілерінде қауіпсіздігі ескерілетін болады деді облыс әкімі. Алмас Мұсабеков, Бағлан Бегайдаров, Атамекен Бизнес телеарнасы.